Сәлеметсіздер мен достар, осы видеоға лайк басуды сұраймын, мені лайк және подписаться етуді сұраймын. Подписаться етсеңіз, сіз жаңадан шыққан видеоға, видеода шыққан хабардар боласыз. Видеоның соңында сіз OLX туралы видеолар көре аласыздар, басқа да сұрақтарға жауап табаласыздар. OLX-те баттарда реклама беру үшін бір шағын кішкене бір ереже сақтау керек. Яғни БАТ компаниясының атын жазу керек. БАТ дегеніміз не? Биологически активные добавки. Мен өзім кезінде Сибирской здоровьеда жұмыс жасадым. Шамамен бір жылға жақын жұмыс жасадым. Сондықтан БАТ не екенін мен білемін. Шөп көбіне ол шөптен жасалған, яғни табиғи, химиялық жоқ. Сондықтан компанияның атын жазу керек сіздер хабарландыру бергенде. Және ол компанияның регистрация даты выдачи, яғни на компанияны шығарған баттың яғни қай уақытта шығарылғанын, яғни срок приготовленности дегенді жазып қою керек. Яғни OLX компаниясы солай айтып отыр. Противопоказания деген болса, міндетті түрде жазу керек активный добавкіге. Яғни аяқ ауыр адамдарға, балаларға бола ма деген сияқты сол сөзді міндетті түрде жазу керек. Және батты қалай ішеді, қай уақыттар ішеді, таңда бір ішеді, азанда бір ішеді, тамақтан кейін ішеді дегенді міндетті түрде жазу керек. Яғни OLX компаниясы солай айтып отыр. Принт барда сіз түрлі киімдер сатып аласыз. Қыздар, балдарға және өзіңізге киім таба аласыз. Міне, маска, свитшот, кез келген киімді дизайн түрде сатып алуға болады. Көріп отырғандай атақты адамдардың футболкасын сатып алуға болады. Қыздарға да керемет киімдер бар, көріп отырсыздар. Сілтемесі видеоның астында болады. Тапсырыс беріңіздер, өте сапалы киімдер.